Al Kazakstan men Germaniyanın strategiyalık ärtestik kana emes, ekelde ortak otau tutkandardan tuusta katnastarı uytketip otur. Milyondagan nemistler olardan qatarında qonus audaruşlar eki elderde tatu tattı ömür sürüde. Berlinde etnikalık nemistlerde qoldoo meselesi jönünde ötken kezekte 12-ci otırıs ayakталды. Kazakstan delegasyasının sırtkı ister ministerinin orınbasarı Alexey Volkov bastap bardı. Qonus audaruşlardan ısı boyunca hükümetaralık komissiyanın teng törağalары Alexey Volkov pen Hartmut Koshig eki jaktın bilim, mädeniyet jäne gumanitarlık balansın damıtu jönündegi kelisimge kol koydu. Ben Kostanay'a gelsin, bittim, üyge geldim degen söz. Şidamay, canım şidamay, barıp gelim gerek. Яков Яковлев пен Любовь Федоровна бұдан жарты ғасыр бұрын қазақ жерінде табысып, тұла бойы тұңғышыда осында дүниеге келген болатын. Содан да болар құшағы құтқа толы Қазақстанды қашанда телегей теңіздей тебірене еске алады. Осыдан 19 жыл бұрын отбасымен Германияға қоныс аударған бақытты қариялардың қазір 6 немересі мен 10 шөбересі бар. Туған жер алтын тамырың екен, ұдайы өзіне тартып тұрады. Еліміз туралы жаңалықтардан әрқашан хабардармыз. Ал кешкі серуен кезінде ылғи қазақша сөйлейміз деп отағасы ағынан жарылды. 34 жыл істеп келдім балазақта. Анда-санда аш шаршап қалған адам сияқты болып кетем, сосын жүрек көтеріле алмай мініп алам да кетіп қалам деп болып қалса. Қазір алысқа көпке жүріп кетуге болмайды, мына ауруым қырап қалған. Sonunda da bir ay jürüp geldim. Бүгінде Қазақстан мен Германияны ортақ отау тұтқан жандардың қарасы қалың. Елімізге тамыр тартқан неміс ұлтының өкілдері 200 мыңнан астам, ал Германияға қоныс аударған немістердің саны миллионға жуық. Қазақстан мен Германия verbunden sind. Қарым-қатынасы қарыштап артқан біздің елдер стратегиялық сенімді әріптестер. Оған қоса бізді тілегі бір халық біріктіріп отыр. Сондықтан этникалық немістер мен қоныс аударушыларды мызғымас достықтың кепілі деп білем. Олардың екелге деген сенімі де бірдей. Сонымен қатар, екелдің әлеуметтік саласы мен білім ғылымына қатысты тың жобасын ұсынып, оны жүйелі түрде жүзеге асырып жүрген азаматтар да аз емес. Қазіргі таңда Қазақстан мен Германия өзара ынтымақтастықты нығайта түсуде. Қоныс аударушылардың ісі бойынша үкіметаралық комиссияның тең төрағалары Алексей Волков пен Хартмут Кошик екі жақтың білім, мәдениет және гуманитарлық байланысын дамыту жөніндегі келісімге қол қойды. Объединить эти усилия со стороны двух правительств. Бүгін екі үкіметтің ынтымақтастығын арттыру жолында жаңа қадам жасадық. Миллионға жетерлік қоныс аударушылар екі елдің ара қатынасын дамытуға өзінің сүбелі үлесін қосса деген үмітіміз бар. Сонымен қатар неміс ұлты өкілдерінің көптігін әрі көңіл қалауын ескере отырып, тамады елдерінде неміс театрын салу жайында келелі кеңес құрдық. Ендігі басты мақсаттардың бірі барыс келіске кепіл саналатын визалауды жеңілдету болмақ. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев үстіміздегі жылғы 12-ші маусымда президент жанындағы шетелдік инвесторлар кеңесінде 10 мемлекеттің азаматтары үшін визасыз жүріп тұру жүйесі орнатылатынын мәлімдеген болатын. Бұл мемлекеттер тізімінде Германия да бар. Айнұр Абдиева, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Берлин, Германия.